аяқтарымен жүрмегеннен кейін ол анаға оңай емес қой. Оралдан, Уралскіден салып жіберді. Екі аяғы жоқ болса да, сонша нені жүргізіп отыр, тірлік жасап отыр. И өзіміз сияқты қайырымдылықты жасап отыр. Анасы бар адам ешқашан қартаймайды деп бекер айтылмаған шығар. Әндегі біз бар кезде бұлар керек, біз жоқ болса қандай болады. Мені ойландыратын осы мәселе. Біз болмасақ бұлар не болар екен деген. Еніміз салма, біз барлық кезде шүкіршілігімізді аямауымыз керек бір-бірімізден. Қандай мына балаларым мүгедек болса да мен осыған шүкіршілік етемін. Өйткені мен бұндай балалар көрмей отқан жандар да бар мысалы. Біздің жасап жатқан нанымыздың дәмін көріп, бағасын беріңіздер енді. Ыстық нан жаңағы бірінші біздің балаларымыздың дәрумен. Ыстық нан табадан шықса, біз оларға азанғы тамаққа, шайға тамаққа берсек, одан кейінгі бұдан түскен пайданы не істейміз, солардың тамағына жаратамыз деп отырмыз. Біздің жәннат сорбалық қорынан осы ісіңізге кішкене бір үлесіңіз болсын. Енді 100 мың теңге, бисмилла деп Құдай қаласа. Алдағы уақытта тағы да қолдан келгенше көмектесемін Құдай қаласа. Рахмет сіздер, қаншама бізден басқа қаншама жандардың жағдайын жасап жатсыздар. Міне аяқ қолы сау емес, дені сау емес, мүгедек балаларымыз бірдей емес, екі мүгедектен бар жандарды баға отырып, соған мүмкіндіктер жасап отырмыз ғой. Осы мүмкіндіктерді жандегі өзімізге өзіміз көмек беру мақсатында. Жайлап көрсетсем, мына жақтан келе жатқан кезде, мынау как уклон болып кететін еді. Бұрын біз сол мақсатта алып отырмыз. Сонда мынау менің коляскадағы балам мына жаққа кетіп қапты мынау. Есіктің сыртына шығып, ол бала түсінбейді, уклонның не екенін түсінбейді ғой жаңағы мына қыр болғаннан кейін. Соны тексеу мақсатында, мына жерге қорған қою мақсатында жасап отырмыз. Бір байқағанымыз, сол мүгедек боп туылған балдарын аналар емес, әкелері көп тастап кетіп жатыр. Аналарына қалдырып кетіп жатыр. Туылған баланы жетілдіру, асырау еркектің мойнындағы міндет еді. Алмагүл апамыз 19-20 жыл сол балдардың ташып ішімен келе жатыр да анамыз. Енді ол анамыз тек қана өзін ғана жарылқамай, өзі сияқты қиналып жүрген аналар жәрдем берсем деп шамасы келгенше өзінің пәтерін сатып, кредит қарызға ақша алып, екі этаж үй алып алғандағы мақсаты өзі сияқты бір 10 шақты ананы басын қосып бірге осы қиыншылықты жеңу екен да. Алла ол кісілерге жәрдемші болсын. Дұрыс, мынау балаға жәрдем керек, бірақ баладан бұрын сол балаға жәрдем беруін анасына жәрдем берейік дейді. Шамамыз келгенше баршамыз жәрдем берейік, еркектердің құлағына алтын сырға десек болады. Баламыз мүгедек туылды екен деп тастап кетіп, оның міндетінен құтыла алмаймыз. Бұл дүниеде ол міндеттен құтылатын шығар, бірақ ертең ақыретте оның жауабы бар. Ойланайық.